Барлықтарына сәлем, достар! Сен бірге мен, Ильяс. Бүгін менің жанымда менің достарым. Барлықтарына сәлем, достар. Біз бүгін қысқы выживание бесінші сериясын түсіретін боламыз. Ал ендеше мен көп созбаймын, кеттік. Достар, біз қазір не лаваны тауып, обсидиан істейміз, одан кейін портал жасаймыз. Может, ішіне кіріп бірдеме істейміз. Ішіне кіріп өліп шығамыз деген. Лава таптыңдар ма? Мен таптым, бірақ ол болмайды. Бізге нормально лава керек, жердің астында тұрған. Бізге неше? 14, 14 обсидиан ғой, иә? Мхм. Была не была. И так. Жоқ, қай жаққа кетіп қалдыңдар сендер? Потеряешь по-любому. Она не потеряет. Тезірек қайда? Мен суымды құртып алдым, ё-моё. Ё-моё. Құлап қалдым. И кім анау, звугын өшірші. Ерунда. Уи. Ой, қалай жазады? Кровать тисе ол. Қайдан мен? Кім пещераға факелсіз барады? Ол мен. Мә, лаваны қайдан табамыз, жігіттер? Мынау лава не пойдет? Не потеряю, правда. Не тұр ғой лава. Ай-ай-ай. Так, не болып кетті? Қайдан аламын да екен вообще? Ты тупо сидишь какой-то место. Все, мына жерге түстім. Ой, жоқ, құйып алдым. Так, так, не істейміз оған, не істейміз? Все, дрым, все түстім жерге. Так, ана басқа жақтан іздеймін, қаяқта тұрмын, там мен таба Мынау алмаймын. Лава че? Мына. Андағы лава болмайды ғой бәрі. Да? Не, бізге жердің астында тұрған керек та біз. Қазір іздейміз. Кетіп жүрші, сөйтіп мына жақтан. Иә, андағы жақтан қарап жүр. Іздедік. Ол күшті таптық біз де. Так, қай жақта бар, е, қай жаққа барамыз деп. Давайте мына жаққа барайық енді. Мына айналып келейін ба болмаса, да? О, міне осы жақта, давайте осы жақтан барайық. Негізі біз лава, у, қайдан түсіп кеттім вообще? Лава көп тапқандай болғанбыз иә негізі біз. Сол. Олардың бәрі қайда кетіп қалған, е? Менде факел жоқ, түк те көрінбейді. Мына менде де факел Мына жоқ. жерден бір факел аламын. Не құлап түстім. Мына жерден бір факел аламын. Так, Факел толып тұр, кстати. мына жақта қарамаған жерлеріміз де бар негізі. Көрінбейді түк те. Ә, жігіттер, факел бар ма? Не бар? Берші маған. Неше? Бірінші мені тауып алыңдар. Сенде неше факел? 29. Е, кеттік, бірінші шығып кел, факел жасап келейік та. Давай, давай, онда тоқтата тұршы. Жай, достар, біз қазір факел істеп келеміз да қайтып келеміз. Ё-моё, Достар, біз какой уже мир. Факел істедік. Дизель уже обсидиан тапты. Ема, көп ақ қой. Менде уже төртеу бар. Кирка қайда? Кирка, кирка, Бізге кирка. тек енді 14-і ғана керек. Е! О, қатып жатыр кішкене. Мына жерде лава бар, абайлаңдар. Так, бізге кирка керек. Лава бар ма? Бар, бар. Лава, лава деген чипсы бар, ё-моё. Маған енді қанша керек? 9. Йо, чуть лаваға түспей. Алтау бар менде, енді маған қанша, сегіз керек та, иә, вроде. Ё-моё. Қарды конкретно жинап жатыр ғой. Мә саған. А, кім? Не болды? Ща. Мен біреу итеріп жіберді. Мен ғой. А, ё. Суға үлгеріп қалғансың ғой. Мен мықтымын ғой мен. Өліп қалға бір ғана қалдым еще. Ема. Всё. Болды, мен сендермен ойнамаймын, кетіңдер. Қазір ол күте тұр, лаваның бәрін Қатып жеген. жатыр, қатып жатыр. Қатып жатыр. Маған енді жету керек, күте тұрыңдар. Неше? Екеу. Жеті, сегіз. Всё, мен үйде боламын. Так, мына жерге тұрамыз, всё, кетіп қаламыз. Қанша бар, Елес? Так, менде екеу. Екеу, о, болды, төртеу ғана керек екен ғой енді, все, все. Достар, енді лава жасайтын боламыз, в общем, ой, лава дедім, қалай кетті. Портал жасайтын боламыз. Саған как везет. Лава астында жоқ. Мен любой жерде қараймын. Лава. Ойбай. Менде түседі төртеу. Төртеу ма? Иә. Все, кеттік, болды, жетеді. Мына жерде координат әлі керек болатын шығар. Иә, давай сақтап қояйық, тоқта. Скрин етіп алайын мен, тоқта, мен скрин етіп алайын, тоқта. Оп. Все, болды. 76 минус 40. Ойбай, кешір, кешір. Кеттік, енді үйге қайтамыз, все, болды. Достар, мен қазір тоқтата тұрайын. Үйге келген кезде сразу же көрсететін боламын. Одан кейін портал істейміз. Все, достар, біз сыртқа шықтық. Біз уже сыртқа шықтық. Қазір портал жасайтын боламыз. Иә, Барлық достар. обсидиан ол дизерде. Иә, мен портал істейтін боламын, сіздердің көздеріңізше болсын. Иә, бізде бір досымыз шығып кетті. Ол бізге керек емес деп айтамын. Қай, осы жаққа істеймін ғой, так, тоқтай. Иә, плюс-минус уже, иә. Осылай, екі, екі. Құлақ қыла беремін мен. Осылай, сосын 1, 2, 3, оп. Так, тоқта, осылай қоямыз. Достар, арна тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Так, Иә. осылай и осылай. Все, дайын. 50 подписчикқа, бірақ подписчиканы Сол ғой, қалды. давайте жеткізсек, сияқты, давайте елуге тезірек. Иә. Так, үшеу, төртеу болды. Және Дизельдің каналына тіркеліп кетіңдер, тоже оны да 2000-ға дейін Иә, ол жеткізіп кеше тастайық. ана. Ей, кім, берші маған кремиум, қайдасың, кремиум қайда? Кремний ме? Берші. Вот. Бізде көмір бар ма? Көмір болу керек, авал. Так, тоқта, енді біз. Көмір жоқ па не? Көмір, мә, менде болған, тоқта. А, жоқ екен. В общем, достар, все, давай, қара. Давай, көрсет. Міне жинап, немен қосамын қазір. Порталды. О, Жағам. 1, 2, 2, 4 де. 4 де. О, да, все, дайын. Қай жақтан шығады екенбіз, ә? Хоп, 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 хоп. Все, жасадық енді порталды, әдемі. Сосын кіретін боламыз, сосын незерит іздейміз. Міне. Негізі еще Сындырып тастаймын ба? портал жасау керек. Ой, портал деппін ғой. Броня жасау керек. Броня, золото керек бізге. Қойшы, мен железоның бәрін жағып жібердім. Неге? Так, қазір неме істейміз? Қазір неме істейміз? Білмеймін, көрсететін жоқ, портал істетіп үйді болды. Так, мына жерден бір мында қояйын. Достар, күте тұрыңдар. Кірдің ба не уже? Достар, мен бағанағы кешірім сұраймын, мен жай кішкене шығарып жіберді. Ал кеттік порталға. Хоп. Все, мен кірдім. Все, достар, қазір порталдан өліп болғаннан кейін де ойнап. Видеода ақтайсыз. Так. Генерация ландшафта. Создание мира. Кіреміз. О, мен кірдім. Лаваға құлап кетіп жүрмекші. Ойбай, мен уже құлап. Мен құлап қалдым ғой не? А, құламапсың. Мен құлап қалдым. Сен бір тесікке түсіп кеттің. Міне, мына жерде тесік бар екен. Йо. Жер кетті, мына жаққа қояйық, мына жерге бір. Мә, мына жер уже қорқынышты ғой. Лава бәрі бар. Ё-моё. Так, все, өттім. Нормально. Все, мына жерде лава кетті ғой, бірге өзіміздің. Тоқта, е, қай үй жоғалтып алып екеуміздің. Мә, портал қайда деп жүрмейік, тоқта, шеш. Қай жақтан келдік? Мына жақтан қояйық, тұр, координатты түсіріп алайын. Все, болды, бізде проблема жоқ, кеттік. Жоғалып кетсек, координатқа келе саламыз. Кеттік. Оп. Оп. Все, тип-топ. Оп, мына жақта не бар? Оп. Мына жақ үлкен екен, иә, былай? А, что? Мен отқа түсіп қалдым. Базар жоқ, базар жоқ. А, ой, Бес ой, жүз золото да жетіп жатыр. Қайда пиглиндер? Ё-моё, не мына жер? Вообще шығатын жер қайда? Ё. Нормальный жерден шығасың. Не мына жер? Ё-моё, не болып кетті? Достар, біз бағана мына жер жүріп, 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 мына жер, мынандай жер тауып алдық, әдемі. О, қара не бар? Әне светильник тұр. Ойбай, кешіріп алдым. Светокамень ғой. Иә, мына жақ вообще лава Не ғой толы. істейтінін білмей тұрмыз ғой. Иә, достар, вообще А еще, достар, қатып жатыр. Осы жерде аяқтайтын шығармыз, өйткені білмейміз. Короче, келесі серияда жалғастыратын боламыз. Иә. Не деген әдемі жер! Гриб. Лаваға түсіп қалмасам болды. Осы жерден аяқтайық. Иә, давайте. Давайте, достар. Бүгін менің жанымда болған Дизер, менің досым. Сау болыңыздар. Сау болыңдар, достар.